Ассаламу алейкум, қазақ елі. Мен Қазақстан Республикасының азаматтарына, Қазақстан Республикасының халқына өтінішпен жолдаған видео жолдауым. Өтініп сұраймын сіздерден. Назарбаевтың өтірік ертегісінен ояныңыздар. Ояныңыздар деген келеді. Өйткені қазіргі таңда Қазақстан Республикасында кезектен тыс сайлау өткізіліп жатыр. Ол сайлау заңсыз болып табылады. Ол жердегі кандидаттардың және де партиялардың қойылған адамдары, олардың барлығы Нұр Отанның жасанды кейіпкерлері. Ертең күні осы сайлау таза шындықпен өтеді делінгенмен, Қазақстанда бұл сайлау таза және әділ түрде өтпейді. Тек қана Назарбаевтың өзінің айтқан адамы және деген адамы отырады. Осы күніміз ертеңгі күніміз болып қалады. Бұл Қазақстан Республикасы демократиялық емес. Егер осындай темппен арғартай жалғаса беретін болса, Қазақстан Республикасы монархиялық мемлекетке айналып кетеді біртіндеп. Сондықтан мен барша қазақстандықтардан өтініп сұрарым, ояныңыздар. Оянатын кез келді. Өйткені біз қазір оянбасақ, ертең оянуымыз өте қиын болады. Сондықтан барша қазақстандықтарға жолдаймын. Назарбаевтың ертегісінен ояныңыздар. Ол жердегі кандидаттардың барлығы да Нұр Отанның жасанды мүшелері. Қазіргі таңда бізде Қазақстанда 6-7-ге жуық партия бар екен, бірақ оны біз өзіміз білмейміз. Мысалға, естіген партияларымыз Ақ жол, Ауыл, және де тағы бір-екі партия, соларды естіген болатынбыз. Ал қалған партияларды біз естіген де көрген де емеспіз. Біз Қазақстан Республикасының азаматы болғандықтан, әрбір азаматтың өзін ойын айтуға құқығы бар. Сондықтан біз өзіміздің талабымызды қоюымыз керекпіз. Біз өзіміздің адамымызды қоюымыз керекпіз. Біз халық өзіміздің сенетін адамымызды қоюымыз керекпіз. Сондықтан әрбір Қазақстан Республикасының азаматы өз ойын ашық айтуға және жеткізуге құқылы. Бұл біздің конституциямызда жазылған заң болатын. Сондықтан заңнан асып кеткен ешкім жоқ. Барлықтарыңызда өз ойын, өз құқығын, өз мүддесін қорғауға және қоюға шақырамын. Рахмет назарларыңызға.